Советхан аға, мына Жас Алаш газетінің 29 шілде күнгі номер 60 санында Салтан Сәкен деген тілші, журналшы Қазақстан Республикасындағы діни бірлестіктер туралы заңға үлкен бір сараптама жасап, талдау жасаған екен. Сол талдауының бірінші бөлігінде мына Қажы Баба қоғамдық қоры деген қордың төрағасы президенті Балтабай Рахымжановтың айналасындағы пайғамбар атанып жүрген сол кісі жайлы бір талдау жасаған екен. Сол талдауының мына бір оқып берейін бір несін. Кеше ғана есік жабысыр. Кеше ғана Фетхуллах Гүленнің «Ғаламның рахым нұры Мұхаммед пайғамбар» деген кітабына пікір жазып жүрген Советхан Ғаббас енді осылардың шашбауын көтеріп жүр деген бір пікір жазып кетіпті. Сол пікірінде енді нақты өзіңізден бірінші тұлға ретінде сізге арналған болыптан осыны бір түсіндіріп өтсеңіз деген мақсатпен сұрап отыр едім аға. Бұл мынау Салтан Сәкен дей ме? Салтан Сәкеннің көтеріп отырған проблемасы өте көкейге қонады. Бұл өзі бүгінгі өте актуалды дүние деп айтуымызға болады. Ал бірақ енді жаңағы сіздің сұрап отырған жайыңыз бойынша бұл Қажы Баба деген қор, Қажы Баба деген ат бұл қайдан шықты деген мәселе болатын болса, бұл әрине 1993 жылдарда бұлардың өзінің жаңағы Ерменсай деген жерде Арамизовка дейді ғой бұрын. Сол жерде бұлардың саябағы бар. Сол саябақтың ауласынан погреб қазан дегенде жаңағы сүйекке кездеседі. Бұлардың бір өте жақсы жасаған сүйекке кездескеннен тоқтайды да, бұлар хабарлаған, сол хабарлама арқылы бұның басында Манаш Қозыбаев марқұм болады. Бұның басында мына қазіргі жүрген Кәрілбаев Бақыт болады. Бұның басында жалпы жаңағы сол кездегі адамдардың, бұл кезде мен бұны білмеймін. Одан кейінгі болған жағдайларды айтқанда, мына кезінде Заманбек Нұрхадиев, тіпті біздің мына Алматы облысының әкімі Серік Үмбетов, бұлардың барлығы болады. Болып, бұның мәселесі, тарихын, одан кейін мына Әлімқұл Бүркітбаев деген жазушы ағамыз болды ғой. Міне осы «Сахнама» деген кітабында кейін оқыдым мен. Бұл Қажы Баба жайлы үлкен деректер бар екенін табады. Жалпы Қажы Баба деген атты тауып беріп отырған Әлімқұлов. Соның жазбаларынан, зерттеулерінен барып шығады. «Сахнама» деген